Елімізде жыл басынан бері интернеттің жылдамдығы мен сапасына қатысты 5000-нан астам шағым тіркелген. Тұрғындар сынының көбі үлкен мегаполис Астана, Алматы қалаларында екен. Шалғайдағы елді мекендер бұлай тұрсын, алып шаһарлардың өзінде жылдам желіге қосылу қиындаған. Өзекті болып тұрған бұл мәселе бүгін үкімет отырысында талқыланды. Алихан Смайлов қолжетімді интернет ұлттық жобасы іске қосылғанымен жұмысы тұралап қалғанын айтты. Біздегі байланыс операторлары сапаны жақсартуға күш салудың орнына анықталған заң бұзушылықтар үшін айыппұл төлеп құтылады деді. Үкімет басшысы мұндай жағдайды түбегейлі өзгерту керектігін жеткізді. Өкінішке орай, бұл салада жүйелі жұмыстарды көре алмай отырмыз. Биылғы жылдың басынан бері үкіметке байланыс және ақпараттандыру мәселелері бойынша азаматтардан 5000-ға жуық өтініш пен шағым келіп түсті. Олардың басым бөлігі интернеттің жылдамдығы мен сапасына қатысты. Сонымен қатар елді мекендерде тіпті ірі қалалардың өзінде мобильді интернет жоқ немесе сапасы нашар. Мұндай шағымдар әсіресе Алматы мен Астанада көп. Мобильді интернетке қызмет көрсету байланыс операторларының міндеттемелеріне неге кірмейтіні мүлдем түсініксіз.